Атыраулық шаруалардың да шекесі шылқып тұрған шамалы. 2018 жылы қырылған балықтың шығыны әлі өтелмеген. Жайық өзенінің улануынан 117 тонна балықтың қырылғанын білесіз. Енді соның кесірінен тауарлы бекіре өсіретін шаруашылық 36 мың дана балықтан айырылып жұмысын тоқтатып отыр. Жалпы табиғатқа келген залал 1,5 миллиард теңгеден асады. Сот өзенінің улануына Атырау су арнасы кәсіпорнын кінәлі деп тапты. Алайда шығынның қашан өтелері әлі белгісіз. Тараптардың пікірін аймақтан Арыстанбек Кенжетіңдеп қайтты. 2018 жылы бұл шаруашылықта 36 мың дана бекіре өсіріліп жатыр еді. Олар сол жылы алғашқы 5 тонна қара уылдырықты экспортқа шығаруға тиіс болатын. Алайда аяқ астынан барлық балық қырылып қалып, шығын 1,5 миллиард теңгені еңсерген. Содан бері шаруашылық сотқа арызданып келеді, бірақ әлі күнге нәтиже жоқ. 2018 году наше предприятие 2018 жылы біз 100 тоннадан астам бекіре балығынан айырылдық. Сот үкімімен су арнасы мекемесінің 3 басшысы жауапқа тартылды. Бірақ жеке тұлғадан қомақты шығынды өндіру мүмкін емес. Сондықтан біз облыстық әкімдікті сотқа бердік. Бірақ әзір еш нәтиже жоқ. Егер балық шаруашылығына осындай көзқарас қалыптасса, салаға ешкімде инвестиция салмайды. Сол жылы Жайық өзенін мекен ететін Сазан, Құты, Ақмарқасында 7 тоннаға жуық балық қырылды. Табиғатқа келген шығын 14 миллион теңгеге жуық. Оның да өтелетін түрі жоқ. Сот үкімі бойынша қазіргі уақытта Атырау облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясымен берілген талап арыз бойынша ешқандай бізге келтірілген шығынның орны толтырылған жоқ. Бұл енді тек қана соттың шешімі болатын зат. Бұл болған оқиғаға Атырау облысы әкімдігінің кінәлі емес деп есептейміз. Бүгінде тараптардың арызы облыстық сотта қаралып жатыр. Ендеше су арнасы кәсіпорнының құрылтайшысы болып табылатын әкімдіктің кінәсі бар ма, жоқ па, оны сот шешеді. Ал тұралап қалған шаруашылық салаға қайта қаражат салуды бастады. Бірақ даумен басталған бизнестің болашағы күмәнді болып тұр. Келген шығынға қарамастан бүгінде шаруашылық бизнесті қайтадан жалғастырып жатыр. Бүгінде мына шарбақтарда 600-дің үстінде бекіре балығы өсірілуде. Алайда оның болашағы қандай болады? Оны бизнес иелері болмаса балық шаруашылығының басындағылар айта алмайды. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, қорытынды жаңалықтар, Атыраудан.